Дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиевтің бейнебаян түсіруді жоспарлап отыр. Өнер саласына айтулы үлес қосқысы келген өнер иесі 200-ге жуық ән жазып, халық әндері топтамасын шығаруды қолға алған. Толығырақ тілші бейне материалында. Көкіректі толған, арман қайда қалған, торлауы жоқ тірді кімге тұрақ болған. Дәстүрлі өнерді серік еткен Рамазан Стамғазиев бір орында тұралап қалмақ емес. Ол келесі жылы халыққа әзірлеген сыйы бар. Мен енді әзірге дәстүрлі әнші ретінде, дәстүрлі өнерпаз ретінде бір 200-ге тарта ән жазып қойдым. Бұл әндер қазақтың халық әні және қазақтың халық композиторларының әндері. Ойым енді Алла бұйырты баса үлкен антология шығарғым келеді. Басы басталып қойды, бұйыртса осы келесі жылдың сол ортасына таман халықпенен қауышады деп ойлаймын антология. Бүгінгі саны көп, сапасы жоқ бейнебаяндар өнер иесінің қытығына тиіп отыр. Сол себептен дәстүрлі әнші ұлттық бояуымызға ерекшелік енгізетін жаңа бейнебаян шығаруды мықтап қолға алыпты. Күйім десе күйіп атқан, сүйім десе сүйіп жатқан бір бейнебаяндар шығып жатады да, ананы айтқан сөзін қайталау, соның оқиғасын қайталай салу деген сияқты бір оригиналды дүние жоқ та, бір ерекше. Сондықтан ойлана келе, ойлаймын енді қазіргі енді мына жастау кезімізде деп айтайыншы, енді бетіміздің әрі бар кезінде, өзіміздің кеудемізде дауысымыз тұрғанда, ортамыз бар, әзірге сұраныс бар кездерде ойлаймын сол бір жақсы клипті қазірге дайындадық біздер. Бірақ сценарий төрт-төре жазылды, төртеуі ойыма менің шыққан жоқ, сондықтан қайта жазылып жатыр. Дәстүрлі әнді тыңдамайтын кей ағаларға айтар басынасы да жоқ емес. Осы мақсатта ол адамды рухани байытатын туындылар жазып, тойға шығып жүр. Сондықтан тойға шақырса қалмаймыз, дейді Рамазан Мырза. Кейде концертіңізге шақырсаң, шіреніп келмейтін орта болады. Шақырмасаң, өкпелейтін орта болады. Ұялғаннан келетін орта болады. Өтірік тыңдап отыратын орта болады. Нағыз тыңдармандар бар. Кей кездерде сол шақырсаң келтірілмейтін адамдар тойда отырады. Сонда ойлаймын, ең болмаса біздің қазақтың халық әнін, халық композиторлардың әнін сол тойда отырыпты, солар тыңдаса екен, оқыса екен деп ойлаймын. Өнер өлкесінде өз несібесін теріп жүрген әнші Стамғазиев сахнадағы киімдерінің арзан қолды дүние емес екендігін тілге тиек етті. Оның құны тіпті жоғары десек те болады, өйткені біразы музейге экспонат ретінде өткізілген. Өзіміздің ыңғайлы, өзіміздің стиліміз дейміз ба, дәстүрге ыңғайланыстырып кішкене. Енді соншалықты малынып кеткеніміз жоқ алтынмен бірдемеге. Бірақ әйтеуір алтын жіппен көмкі көрген өзімізге жарасымды киімдер киіп жүрміз. Айланып келгенде 500-700 мың доллар, 1500 долларға дейін барды. Мен сахнада жүргелі 30 жыл болды. Менің алғашқы киімдерім бәрі музейге кетіп қалды. Ауылымда, осы жерлерде. Мен сыйлаған адамдар көптеген сұраныспенен менің алғашқы домбыраларым, алғашқы киген киімдерім барлығы музейге қойып қойды. Бәрін айтта бірін айт демекші, ұлттық өнеріміздің жырын айта беретін болайық. Қазақ халқы барда дәстүрлі өнер мәңгі жасай бермек. Арай Жұмашқызы, Азамат Мадияров, Хедлайнер.